саламатсыздар ма, құрметті әріптестер. Қазір мен Microsoft Teams-те Kahoot-тың көмегімен қалай бағалауды жүзеге асыруға болатындығын көрсетемін. Яғни былайша айтқанда, Teams-ке Kahoot-ты қалай ендіруге болады. Ең бірінші Kahoot-қа кіруіміз керек. Өзіміздің логин паролімізбен. Мына біздің өзіміздің дайындап болған тесттеріміз бар. Осы тесттерді біз оқушыларымызға, осы тесттердің біреуін біз оқушыларымызға беруіміз керек дейік. Мынау Teams-те. Teams-ке енді осы Kahoot-ты ендіреміз. Ол үшін жоғары жақта вкладкілерде плюс таңбасын басамыз. Kahoot инструментін тауып аламыз. Егер бірінші бетте көрінбей тұрса, онда мына жерде не істейміз? Енгіземіз Kahoot деп. Таңдаймыз. ADD Kahoot жертеміз. Сохранить дейміз. Міне, біз жаңа осы браузерде мына жерде Kahoot-қа кіргендіктен программа бірден бізде Kahoot-та бар тестімізді көрсетіп тұр. Негізінде Kahoot енгізгеннен кейін осы жерде де кіруге болады. Мына бөлек ашпайық та. Енді мысалға мен оқушыларға өзімдегі бар Kahoot-тардың ішінен призманың көлемі деген Kahoot-ты тапсырмаларды берейін деп отырмын. Play деген кнопканы басамыз. Мына кнопканы таңдаймыз. Келесі бетте біз оқушылар бұл тапсырманы қай уақытқа дейін орындап біту керектігін көрсетуіміз керек. Егер мысалға оқушыларға бір 30 минуттың ішінде немесе 20 минуттың ішінде бітіру керек болса, оны осы жерге не істейміз, енгізіп қоямыз. Қаншаға дейін біту керек екенін көрсетеміз. Мен қазірше ештеңе өзгертпей ақ қояйын. Креаты. Сөйтіп, мынау кнопканы шетіп жабамыз. Енді публикация вкладкасын өтетін болсақ, онда мынау чатта оқушыларға мынандай түрде Kahoot-тың тапсырмасы беріліп тұрады. Енді мен қазір оқушы бұны қалай көретіндігін көрсетейін. Мына оқушы ретінде біз кірдік. Оқушыда ол міне мынандай болып көрініп тұрады. Kahoot-ты басса, Kahoot вкладкасын басса, ол жерде мына Kahoot-қа кіру керектігі туралы жазылып тұрады. Яғни біздің тесттер ол оқушыда көрініп тұрған жоқ. Ол өзінің логин паролімен кіруіне мүмкіндігі бар. Немесе осы Microsoft-тың учетный записінің көмегімен кіре алады. Енді қайтадан публикацияға қайтып келейік. Енді оқушы ретінде осы тапсырманы орындап көреміз. Яғни сәйкес кнопканы басамыз. Бұл жерде оқушылардың барлығы міндетті түрде бірдей кіруі шарт емес. Міндетті түрде бәрі бірдей кірудің керегі жоқ. Әрқайсысы әртүрлі уақытта кірсе де болады. Мына жерде оқушы өзінің аты жөнін енгізу керек. Назерке деп енгізейін. Міне тест басталды. Енді тез тапсырып өтейік тестті. Егер бірнеше оқушы жұмыс істеп жатса, мына жерде сол оқушылардың рейтингісі шықты.
Яғни мына назеркенің жинаған ұпайы шығамыз. Назерке тапсырманы тапсырып болды, орындап болды. Енді біз мұғалім ретінде осы назеркенің немесе басқа да оқушылардың нәтижелерін көргіміз келеді, қалай тапсырған. Біз өзіміздің Kahoot-қа кіреміз. Осы жерде репорт деген меню бар. Соған басамыз. Біз берген тапсырмалардың барлық көрініп тұр. Призманың көлемі деген жаңа соңғы берген тапсырмамыз. Бұл жерде бір адам, бір оқушы тапсырғанды көрініп тұр. Ашамыз. Бұл жерде біз оқушылардың осы тапсырманы қалай орындағандығы туралы бар ақпаратты көре аламыз. Кім қанша бал жинағанын, ұпай жинағанын, кім қанша уақытта тапсырған бәрін осы жерде, кімнің бірінші орын алған бәрін осы жерде көруге болады. Excel түрінде нәтижені көшіріп алуға болады. Мына жерде осы тапсырмалар бойынша жалпы мәлімет көрсетілген. Бұл жерде біз оқушының қанша сұраққа дұрыс жауап бергенін, қанша сұраққа дұрыс жауап бере алмағанын көре аламыз. Мына енді әр сұраққа байланысты толық мәлімет отчет берілген. Екінші сұраққа дұрыс жауап бере алмаған. Әр сұрақ үшін қанша ұпай берілгенде көрсетілген. Яғни оқушылардың барлығы публикации деген жерде мынау Open Challenge кнопкасын басу арқылы осы тест тапсырмасын орындауға болады. Бұл жерде бір айта кететін нәрсе, егер Kahoot-тағы тестті орындауға бір мысалға 10 минут уақыт кететін болса, онда сабақтың үстінде алғыларыңыз келсе, оқушыларға 15 минуттан артық уақыт берудің керек жоқ бұл тапсырманы орындауға. Яғни сол кезде оқушылар тез-тез тапсырып бітуі керек. Екі рет тапсыруға мүмкіндік бермейтін деп отыр. Өйткені бір рет кіріп, басқа бір атпен тесттің бәрін бір көріп шығып, кейін артынша қайтадан өзінің атымен кіріп, екінші рет тапсыруға мүмкіндік бермеу үшін. Назарларыңызға